Тонау оқиғасының тіркелуі жиілеп тұр. Жұрт қаламызда гараждар шоғырланған аймақта ұрлықтың жиі кездесетінін айтып шағымдануда. Көлік иелері өздері ұрыларды қолға түсіріп, оларды тәртіп сақшыларына тапсырған. Бірақ дәніккен қулар үйреншікті әдеттерін қайталай айналысуды доғарар емес. Мәселенің мән-жайы алдағы сюжетте. Вас вот вроде бы вчера же задерживали. Вроде бы, да. Ну. А вы и дальше, как говорится, продолжаете этой погрузкой заниматься. Жақында 146-шы кварталдағы гараждар шоғырланған аймақта тұрғындар металл ұрыларын қолға түсірді. Олар өз техникалармен келіп, гараж қақпасын жола бастаған. Оқиға орнына дереу полиция шақыртылған. Осыдан кейін қарақшылық шабуылдар аяқталуы керек еді, алайда келесі күні дәл сол жасақ тобы алдыңғы күні аяқталмаған шаруаны соңына жеткізуге келді. Приезжают люди, вырывают гаражные ворота, вырывают с манипулятором, все у них согласовано. Они знают, где какие ворота рвать. Они пасут, они заранее смотрят, появляются ли хозяева. Если хозяина нет, они приезжают и рут ворота. И самое интересное, он говорит, что у них согласовано все с Михайловским ОП. Бір күнде бірден бес гараж қирады. Бұл гараж егде жастағы әйелге тиесілі. Оны иелері схемаға сәйкес анықтады. Велосипедтер сияқты құнды заттарын тұрғындар амалсыздан пәтерлеріне сақтауға кіріскен. Қалған заттар болса, жақын күндері ұрылардың қолына түсетініне иелері сенімді. Адамдар гараждардың есіктерін олардың алып кетуіне кедергі келтірді. Енді олар осында сақталатын болады. Полиция на меня пошли, как говорится, угрозы. Полиция тарапынан маған қауіп төнді. Олардың айтуынша мен оларды бір нәрсемен қорладым. Олар мұнда бейне жетондарысыз, құжаттарсыз келді. Олар тонаумен айналысатын адамдарға толықтай ықпал етіп отыр. Бұл қақпаларды жаппай тонау оқиғасы қаламыздағы алғашқысы емес. Осыған ұқсас жағдай 10-шы қазанда орын алған. Бұл мәселені тұрғындар 2017 жылы полицияға жүгініп көтерген болатын. Енді адамдардың өздері ұрыларды ұстауға кіріскен, бірақ гараж иелерінің пікірінше олар жазасыз қалып істерін қайтадан жалғастыруда. Мұндай есіктің құны 50,000 теңге дейді. Содан кейін көрші гараждарға қабырғаларды тесіп кіріп оларды тонайды. Александрдың гаражы жақында тоналып төбесі құлаған гараждың дәл қасында орналасқан. Енді тұрғын оның мүлкіне де ұрылардың көзі түседі. Мой гараж находится в процессе оформления. Менің гаражым тонаушылар көз тіккен нысанға айналуда. Мен не істеу керектігін, кімге сенім артарын білмеймін. Мен көлігімді осында қоямын. Неліктен билік осыған назар аудармайды? Міне гаражды бұзған. Қабырғаларым бұзса олар менің гаражыма кіреді. Онда менің құнды заттарым бар. Вот здесь вот стоял крюк. Вот он, место от него осталось. И вот здесь вот. Вот здесь вот тоже стоял крюк, но вот ребята успели, вот благо не успели выдернуть эти ворота, соседний гараж, вот он уже вскрытый. Ұрылар бастапқыда қақпаның үстіне ілгектер жасайтынын Марина байқаған. Олар ілгектердің орны үшін арнайы техника мен күндіздің өзінде еш қорықпастан жұмыстар жүргізеді. Қазір әйел өз мүлкін өздігінше қорғауға мәжбүр. Я сама женщина. Мен өзім әйелмін, маған қорған болатын ер азаматым жоқ. Мұнда келу қорқынышты, бірақ амал нешік. Біз мұнда не болып жатқанын көру үшін күн сайын келеміз. Бұл гараждар шоғырланған аймақ қаладағы ең үлкендерінің бірі. Ұрылар иелері ұзақ уақыт пайда болмайтын гараждарды алдымен анықтайды. Сол себептен кейбір иелері тонаудың құрбаны болғанынан хабары да болмайды. На данный момент. Қазіргі уақытта Михайловка полиция бөлімінің қылмыстық қудалау органдары бұл фактіні сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізілімінде тіркеді. Күдікті тұлғалар анықталып, затты дәлелдемелер алынды. Полицейлердің айтуынша, күдіктілер анықталды, мәселе жәбірленушілерге байланысты болып тұр. 10-шы қазанға дейін ешкім өтінішпен жүгінбеген, бірақ жаңа тонау бойынша өтінішті қамқор иелерінің көмегімен қарт әжей ғана жазды. Полиция қызметкерлері бұл гараждар шоғырланған аймақта қадағалауды күшейтетінін айтып сендірді. Арман Қазбекұлы, Рустам Бараев, Наталья Зайц, 5-ші арна.